Елбасы үкіметтің кеңейтілген отырысында облыс әкімдеріне Ресейдің көршілес өңірлерімен байланысты нығайтып, қазақстандық тауарды экспорттауды арттыруға тапсырма жүктеді. Осыған орай солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ерік Сұлтанов Омбы облысына арнайы барып, аймақаралық әлеуметтік экономикалық әріптестікті дамыту туралы келісімдерге қол қойды. Солтүстік Қазақстан мен Ресейдің Омбы облысы арасындағы сауда-экономикалық және әлеуметтік әріптестік 2001 жылы орнаған болатын. Көршілес болғандықтан алыс-беріс тоқтаған емес. Тек былтырғы қаңтар-қараша айларында тауар айналым 524,2 миллион доллар болды. Бізден негізінен ауыл шаруашылық өнімдері экспортталса, жанар-жағармай мен газ, құбырлар мен қосалқы бөлшектер импортталады. Болашақта әріптестікті нығайтып, сауда-саттықты күшейту үшін екі өңір басшылары келісімге қол қойды. Осында біздің ауыл шаруашылығы өнімдерін өткізу, сату, осында сату орындарын беру, осы сұрақтар талқыланды, олар шешімін табады болашақта. Ал енді ең үлкен мәселе қарастырылған бүгін темір жолды қайта құру. Қызылту мен Русская Поляның арасында 100 шақырым жол бұзылған. Омбы облысынан табиғи газды бізге Қазақстанның шекаралы аудандарға өткізу мәселесін қойдық. Ол да болашақта Газпром арқылы шешілетін шешім табады деп ойлаймыз. Бізге бизнесті бірлесіп дамыту қажет. Шекаралық аймақ болғаннан кейін өңір бір-бірімен тығыз байланысты. Сондықтан бірқатар мәселелерді шешіп, үкіметаралық комиссияның назарына ұсынбақшымыз. Қазіргі күні байланыс бойынша, яғни автокөлік жолы, темір жол инфрақұрылымын дамытпақпыз. Кездесу барысында кәсіпкерлік, білім мен мәдениет, ғылыми-техникалық әріптестік саласында байланысты нығайту туралы да келісімдерге қол қойылды. Ең бірінші бізге мемлекеттің қолдауы зор. Осындай көмекті сезінгесін біз кез келген келісімге сенімді түрде қол қоямыз. Тек Омбыға ғана емес, басқа да облыстарда әріптестік тауып, өзіміздің шығаратын өнімдерімізді экспорттаймыз. Осы кездесуде де өндіріс көлемін ұлғайтатындай келісімге қол қойдық. Ал ресейліктер шағын және орта бизнес саласындағы ынтымақтастықты дамытуға мүдделі. Экономиканың қозғаушы күші осы сала болғандықтан басымдық кәсіпкерлерге беріледі. Кәсіпкерлер арасында келісімдер жасалып, тауар айналым жүріп жатыр. Бірақ осындай аймақ басшыларының кездесуінен кейін ынтымақтастықты дамытуға серпін берілді. Сондықтан кездесулердің маңызы зор. 2014 жыл, биылғы жылдың басында да біз үшін қиындықтарға толы болды. Бірақ бұл екі ел арасындағы әріптестік одан әрі нығайтуға әсер етпейтініне сенемін. Қазір Омбы облысында 1335 қазақстандық жоғары және арнайы оқу орындарында білім алуда. Солардың бірі Ағнұр Төлебаева педагогикалық институттың магистратурасында оқиды. Сапар барысында теріскейлік делегация қазақстандық студенттермен жүздесті. Алғашқы білімді мен біздің Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде алдым. Педагог-психолог болып, сосын біз Омбыда өте сапалы білім береді деп естідік. Оқуды бітірген соң педагог болып, қайтадан Петропавл қаласыма қайтадан ораламын. Өйткені мен сүйікті отанымыздың игілігі үшін үлес қосуға міндеттімін және дайынмын. Қос облыс арасындағы байланыс мұнымен тоқтамақ емес. Сондықтан екі өңірдің басшылары мен кәсіпкерлері әрі зауыттарды аралап, экономикалық потенциалмен танысты. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бисембаев, Ұлттық арна, Ресей Федерациясы, Омбыдан.